Мусульман қауым үшін қасиетті саналатын Рамазан айының аяқталуына да бір күн қалды. 12 айдың султаны болған 30 күн оразадан соң ораза айт мерекесі басталады. Биылғы жылы бұл мейрам мамыр айының 24-ші жұлдызына келіп тұр. Бірақ бұл жерде де әттеген ай тұстары бар. Себебі пандемияның кесірінен тұрғындар таңның атысымен мешітке барып, айт намазын оқи алмайды. Бұл шешім еліміздің бас мүфтие Наурызбай Қажы Тағанұлының пәтуасы бойынша шығарылды. Өңірдің бас имамының сөзінше, айт намазының орнына күн шыққан соң дұға намазын оқуға болады. Сонымен қатар, қазекеңнің қанына сіңген қасиет дәл осы мерекеде туған туысқандардың үйіне айтшылау. Мүмкіндігінше бұл әдетті де қоя тұрған абзал, дейді Жолдас Қажы Қоспағұлы. Мешітте біз не қылмаймыз, бұл жол айт намазын өткіземіз. Сосын енді айт намаздан кейін әрине енді үйдерге де қыдырудың аса қажеті жоқ. Барудың өйткені енді карантиндің жиналмаңдар деген соң біздер соған бағынуымыз керек. Ал бір-бірімізді телефон арқылы болсын, бір сыйлық арқылы болсын жасау, ол ойлаймыз, ода тұрған шаршес жоқ. Негізі бұл айт негізі бір ақ күн болады. Негізі шариғатқа сәйкес ол құрбан айт 3 күн болады. Құрбан айт бізде 3 күн болады, бірақ бұл жердегі айттың күндері ол сол бірінші күні 24-іне сәйкес келеді.